Алдағы мерекеден кейін А2 жолының бойындағы Бадам өзендегі көпір 15 күнге жабылады. 1960 жылдары салынған көпірді шұғыл түрде жөндеу қажет дейді сала мамандары. 9 жолдың торабын қосатын көпір арқылы барлық транзитті көлік қатынайтын болғандықтан өткел әбден тозған. Асфальт жабынғысы шұрық тесік көліктер әрең жүреді. Біріншіден көпір жаппай тұрған себебіміз Гагарина көшені ремонттап шығатырмыз. Бізде жеңіл көлікпен қалаларықтың бағытпен қатынайтын үлкен автобуздар осы Гагаринамен жүреміз. Амына үлкен грузовой автомашиналарды нелерді КХ-11 пен КХ-17 пен сол жолмен жүрсек пе деп отырмыз. Айналма жолмен, е. Бүгін өткелді егжей-тегжей зерделуге келген мамандар көпірдің қадалары бұзылмағандығын мәлімдеді. Тек жабығы бөлігі бұзылыпты. Енді сапалы жөндеуден кейін өткелден әлі талай көліктердің жүруіне мүмкіндігі бар екен. Тіреулер несі жақсы бұрынғы несі ұстап тұр. Мына балкының арасында осындай мына поперечный мен продольный шоптардың арасында плиталардың несі бар да, бұзылған жерлері бар. Жүрген монолитный участок құю керек, армия кетіп та керек. Содан кейін ямышный ремонтпен жабу керек та. Уақытша нетуге болады да жаңа көпір салғанша. Шаһар басшылығының жоспары бойынша ені 11 метр, ал ұзындығы 250 метрді құрайтын өткелге қосымша жаңа көпір салынбақ. Тек ол алдағы жылдың еншісінде екен, ал биылға кеңестің көзіндей болған өткел жөнделсе, әлі біраз қызмет жасайды деген қорытындыға келді жауаптылар. Нұрлан Күдерұлы, Марат Дәулетов, Константин Гавшов, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.